Қайырлы күн, достар. Бүгін сіздермен Ақбота. Бүгін панча тортын дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге 6 жұмыртқаны жақсылап тұрып, қант қосып, аппақ ағұлпа болғанша жақсылап тұрып миксерлеп алатын боламыз. Кішкене шым-шым тұз саламыз. Сонда біздің массамыз, жұмыртқалы массамыз ода жақсы болып ағарып көбіретін болады. Мен осылай 4-5 этапта қант салдым. Осылайша миксерлеп отырамыз. Әдемелеп миксерлеп болғаннан кейін аппақып, оның үстіне күнбағыс майын құямыз, жылы, міндетті түрде жылы сүтті құямыз, тағы да жақсылап миксерлеп аламыз да, енді құрғақ ингредиентті дайындаймыз. Ұн, қопсытқыш, какао порошокты қасықпен жақсылап араластырып аламыз. Оны електен өткізіп, мен 3 этапта салатын боламын, жақсылап миксерлеп аламыз. Менде противеннің размері стандарт 30-40. Астына пергаментінің қағаз төсеймін, түтіп, дайын болған массамызды бірыңғай қылып жайып шығамыз. 75 градуста 20-25 минутта дайын болды. Массаның піскенін піспегенін біз деревянный шпажканы кіргізіп көретін боламыз. Егер де шпажка құрғақ шығатын болса, онда біздің тестамыз дайын болды. Бірін қайғылып жағып шығамыз. Қамырымызды, дайын болған қамырымызды пеште 175 градуста 20-25 минут даяр болғанша пісіріп аламыз. Даяр-даяр емес екенін осында деревянный шпажкамен тығып көреміз. Егер де құрғақ болса, онда біздің коржымыз даяр болды. Коржымызды шығарамыз. Суығаннан кейін біз коржымызды вырезать ететін боламыз. Менде разъемный кольцо, болмаса крышкамен, болмаса тарелкемен кесіп алуыңызға болады. Менде разъемный кольцо бар, мен разъемный кольцомен кесетін боламын. Егерде сіздерде болатын болса, мен мұнда 18-бен кестім, бірақ идеальный 20 екен, 20-мен кесіңіздер. Осылай жолақ-жолақ қап кесіп аламыз. Подложкаға дайындайтын боламын. Тортымды подложкаға қоятын боламын. Енді біз оның қаймағын дайындайтын боламыз. Қаймағымызды саламыз. Менде 20%-дық 2 қаймақ салдым. Оны жақсылап араластырамыз. Қайнатылған сгущенканы саламыз. Және қантын тағын 2-3 этапта салып, жақсылап араластырып аламыз. Дайын болған қаймағымызды, міне креміміз дайын болды. Енді мен корждардың ортасына алма салғым келіп тұр. Бір алманы төрт бұрышылап турап даярлап қойдым. Банан болмаса, курага болмаса, қандай да болсын орешка ұнатсаңыздар, оны ортасына салғаныңызға болады. Мен үшінші рет алма салып жатырмын. Осы үшінші жолы пісіріп тұрмын. Алма салғанда ерекше дәмді болып шығады, маған ұнайды. Сол үшін де мен алмамен салып жатырмын. Міне осылай басудамыздың ішіне міндетті түрде пищевой пленка болмаса мен майчиканы ашып ішіне салып қойдым. Сонда осылай істегендеріңіз дұрыс болады. Міне осылай істеп аламыз. Ішін заполнять етіп толтырамыз. Алма шағамыз, тестаны саламыз. Дайын болған соң мен үлкен басқа пасудаға ауыстырып салдым. Өйткені менде курждар қалып қояды екен. Осылай пакетпен перено жасай салдым. Қалған кремімізді біз астына салатын бол, астына жағып шығамыз. Сөйтіп, астыңғы бөлігін дайын болып тұрған біздің тортымызға қойып қоямыз астына. Жақсылап майчикамызды байлап, холодильникке кемінде 1 сағатқа жібереміз. Сонда ол пропитываться етеді, және де өзінің формасын жақсы ұстап тұратын болады. Өздеріңіздің қалауларыңызша әсемдеуіңізге болады. Шоколадты үгітіп, болмаса осылай да жей берсеңіздер болады, болмаса шоколадты ертіп, үстіне құйып шықсаңыздар да болады. Әсемдеу өздеріңізге байланысты. Өздеріңіз қалай әсемдегіңіз келеді, солай әсемдесеңіздер болады. Мен орео печенье және орео шоколадпен әсемдейтін боламын.
менде бұл торт заказ, маған орео печенье мен әсем деп сұрады. Мен әсем дейтін боламын солай. Міне, мен әсем деп жатырмын. Орео печенье және орео шоколадтармен әсем дедім. Осылай, астарыңыз дәмді болсын. Егер де сіздерге ұнаса, каналға лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Астарыңыз дәмді болсын. Міндетті түрде дайырлап көріңіздер, сіздерге ұнайтынына сенімдімін.